Студия қонағы Қазақстан Республикасы өнеркәсіп және құрылыс министрлігі жеңіл өнеркәсіп басқармасының басшысы Айжан Ораз және де тікелей байланыста Қазтекстиль индастрия жеңіл өнеркәсіп кәсіпорындарының ұлттық бірлестігі директорлар кеңесінің мүшесі Азамат Смадиев. Айжан ханым, студиямызға қош келдіңіз, қайырлы кеш. Бірден осы тауар өндірушілерді қолдау бойынша, субсидиялау бойынша қандай бағдарламалар бар екенінен бастайықшы. Негізі бұрыннан бастап жол алған бизнестің жол картасы, сосын қарапайым экономика, заттар экономикасы, бұл барлығы кешендіріліп, мемлекеттік органдардың бірлескен бұйрығымен бір бұйрыққа енгізілді. Барлығы жұмыс істеп жатыр. Бұл сыйақы мөлшерлемесін, сосын субсидиялау, оларды гарантирование дейміз ғой, кепілдендіру барлығы жұмыс істеп жүр. Қазіргі уақытта бір егей ОКЭТ дейміз ғой. Общий классификатор. Соларға 7%, ал қалған салаларға 8% беріліп жатыр. Одан бөлек былтырдан бері 3%-тық мөлшерлемемен мен кәсіпорындарды субсидиялауға, олардың жабдықтарын алуға 3%-дық несие беріліп жатыр. Былтырдан бері қазіргі уақытта 6 кәсіпорынның қаражаты берілді. Осы күнге тағы 2 кәсіпорын мақұлданды. Жақын арада финансирование болады. Азамат мырза, қайырлы кеш, естіліп тұр ма? Иә. Енді сіздің осы сұрағыңызға, осы қаржыландыру мәселесі бойынша біз білеміз, осы өнеркәсіпті дамыту қоры бар бізде. Ол жерде 3%-ды төмен пайызбен қаржыландыру бар, бағдарламасы бар. Бірақ бұл шарттар кішкене дұрыс емес. Өйткені, мысалы, қазіргі кезде осы өнеркәсіпті дамыту қоры тек қана құрал жабдықтарға ғана береді қаржыны. Ал қазіргі біздің осы тігін өнеркәсіптері, аяқ киім өндіріс кәсіпорындары, шикізат шығаратындарға, мысалы, құрылыс монтаж жұмыстарына, мысалы, айналым қаражаттарының көздеріне несие берілу тиіс. Бұл осы жағынан осындай қиыншылықтар кішкене бар бізде. Азамат мырза, сізге сұрақ, мынау мемлекеттік сатып алуларда осы жеңіл өнеркәсіпті қолдау үшін белгілі бір өзгерістер енгізілген болатын. Иә? Осы отандық өндірушілерге қатысты. Сол өзгерістер өз нәтижесін беріп жатыр ма? Енді шын айтсақ, өзгерістер бар, оны біз әсерін көріп жатырмыз. Енді қазір айтқандай, біздің осы Қазақстан нарығында тігін кәсіпорындар мен аяқ киім өндіріс кәсіпорын жеткілікті бөлеймін. Бірақ осы біздің ең басты мәселеміз осы шикізат шығарылатын кәсіпорындардың саласы әлсіздігі. Өйткені біз білетіндей, қазір Қазақстанда тек қана 3 комбинат қана бар осы матаны шығаратын. Фурнитура дейміз, мысалы, түймені шығаратын оңтүстік Қазақстанда бірақ кәсіпорын бар. Мынау жылытқыш синтепон деген шығаратын кәсіпорынның саны 2 кішеу ғана. Сондықтан былай мемлекет жағынан қолдау бар, біз сезіп жатырмыз, бірақ өзіміздің осы саламыздағы кейбір күрделі мәселелеріміз бар. Ал жаңа Айжан ханым, өзіңіз көрдіңіз, әріптестеріміз дайындаған сюжетті, иә? Айтып өтті баяғыда Шымкентте болған еді, ондай атап өтсем көп, Қарағандыда да болған, кезінде мынау Жамбыл облысында да болған осы өндірістер, иә? Бірақ кейін оның барлығы тоқтап қалды. Енді қазіргі таңда осы жеңіл өнеркәсіптің дамуына бизнес және бизнес өкілдері және инвесторлардың тарапынан қызығушылық қаншалықты? Негізі енді басқа экономиканың салаларына қарағанда енді сондай жақсы деп айта алмаймын. Бірақ мысалға 2020 жылдың қорытындысы бойынша бізде 26 миллиард теңгеден асты инвестициялар негізгі капиталға. Бұл 4 есе жоғары, 22 жылдан салыстырғанда 4 есе жоғары. Осы жылы бұл негізі бизнестің тек қана шетелден келген инвестиция емес, бұл біздің өзіміздің қарапайым қазақтардың ашып жатқан кәсіпорындары. Негізі осындай қарқынды жақсы ұстасақ, жақсы болатын еді, бірақ қазіргі уақытта жаңа орыс бағдарламада айтып кеттік қой, тек қана жабдыққа емес, оборотный капиталға да ақша берсек жақсы болатын еді. Және де негізі ең басты енді
түйткіл бұл жерде біздің Қазақстан негізі ашық мемлекет, ешқандай тотқауылдар қойып жатқан жоқ біз. Қай, адамдар қай елдің киімін алам десе, соны киеді, соны алалады. Олардың өздерінің бюджеттік қаражатына да қарап, қаражатына өзінің қалтасына қарап, өздері таңдаған киімдерді алалады. Сондықтан біз мемлекет жағынан тек қана мемлекет берген қаражатқа ғана көмектесе аламыз. Яғни егер де бұл мемлекеттік қорғаныс тапсырыс болса, сосын бұл квазимемлекеттік тапсырыстар болса, қазіргі уақытта белсенді түрде жұмыс жасалып жатыр кен орындарын өндірушілерден. Оларды да біздің қазақстандық кенді, қазақстандық өндіріп шығаратын кәсіпкерлерді қолдау бойынша. Егер де біз көп кәсіпорындар айтады, сіздер пошлинаны көтерсеңіздер, границаны жапсаңыздар, шекараны жауып, соларға, сондай бізге мүмкіндік берсеңіздер, біз дамитын едік. Бірақ бұл біз енді өзіміз мемлекет ретінде ВТО-ға кірдік, ДСО дейміз ғой, дүниежүзілік сауда ұйымына. Сосын Еуразиялық экономикалық одаққа кірдік. Оған кіргенде өзімізге алған құқықтар бар, міндеттемелер бар. Оларды бұзып, тек қана қазақстандық кәсіпорындарға қолдау ғана көрсетуге мүмкіндік жоқ. Түсінікті. Азамат мырза, электронды коммерция салаға қалай әсер етіп жатыр? Бұл сала, қазір дамуда, бірнеше платформа дейміз бо, бізде, мысалы, Самұрық-Қазына мемлекеттік платформаларында, мемлекеттік тапсырыс беру платформалары өте қарқынды дамуда. Жоқ, мынау электронды коммерция дегенім, яғни қазір біз мынау әлеуметтік желі арқылы, я болмаса интернет арқылы шетелден болсын, басқа елден болсын киімді сатып алу үдерісі. Көбейіп кетті ғой. Бұл салаға қалай әсер етіп жатыр? Енді ол әсер енді өте үлкен, өйткені өзіңіз білесіз, біздің көршілеріміз гигант, мынау Қытай халқыдан осы электронды коммерция өте қарқынды дамуда. Тағы да электронды коммерциядан емес, басқа да осылай импорт дейміз ғой, мысалы Өзбекстаннан, Қырғызстаннан келіп жатыр, Түркия бар, Ресей Федерациясынан осы тауарлар келіп жатыр. Бұның барлығы біздің осы отандық өндірушілерге өте күрделі әсер етуде. Айжанхан, мынау Түркістан облысының мәліметі бойынша шикізат, мақта шикізатының 15% ғана терең өңделеді екен елімізде, қалғаны өңделмей шетке кетеді. Енді осы 15%-ді біз одан әрі көтеру үшін қандай шаралар атқару қажет? Негізі, баяғыдан бері уже бір 10 жылдай солай болып қалды. Біздің кәсіпорындар негізі үлкейтеміз деген жоспар болған. Қазіргі уақытта бұл екі кәсіпорын жабылып қалды, сондықтан 15% деп 10 жылдай жүрміз. Қазіргі уақытта негізі бірнеше жобалар бар, инвестициялық жобалар. 24-25 жылдары реализацияға болады, іске асырылады. Солардың арқасында көтереміз деген жоспар бар. Бұл Түркістан облысында, Жетісай ауданында негізі мақта өсірілетін жерде. Өзбек инвесторлардың шақырдық, Global Textile деген кәсіпорын ашты осы жақта Қазақстанда. Қазіргі уақытта олар өздерінің, негізі олар семена дейміз ғой енді. Қалай айтады, не еді қазақша? Дәнектерді, өздерінің дәнектерін әкеліп, Наманган 77 деген жақсы шығарады, соларды өздері таратты. Сол Global Textile-мен негізі келісім шарт бар, белгілі дәрежеде, дей тұрғанмен бәрібір терең өңдеуге келген кезде жағдай қалай? Негізі бұлар бірнеше кәсіпорын, бұл Global Textile бар, сосын Ли Хуа деген қытайлықтар бар. Олардың ең бірінші басты біздің шақырған енді себебіміз, бұлар тек қана мақта өсірмей, оларды терен өңдеуге дейін жеткізу. Олар тоқыма кластерін құрады, өсіруден бастап дайын өнімге шығаруға дейін, киім түрінде. Бұл арасында тоқыма өнеркәсібі бар, оны бояу бар, оны пішу бар, сосын дайын тоқыма ретінде, ой, тоқыма емес, дайын киім ретінде шығарады да.
түсінікті. Жақсы, уақыттың аздығына байланысты сіздерге алғыс білдіреміз. Азамат мырза, тікелей байланысқа қосылғаныңызға рахмет. Айжан ханым, уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, біз өздеріңізбен қоштасамыз. Аман сау болыңыздар, қайраттарыңызға ашмасын.